Армысыздар ағайын, Америка Құрама Штаттары, Ресей және Қытай арасындағы саяси және экономикалық қарым-қатынас уақыт өткен сайын ушығып бара жатқаны мәлім. Аталған елдердің қарым-қатынасы әлемдік экономикамен дамуға тікелей әсер ететіндіктен бұл үрдістің теріс әсері Қазақстан сияқты дамушы елдерге қатты ықпал етіп отыр. Сондықтан осы проблеманың жуырда өткен Астана клубының отырысында талқыланғаны мәлім. Обострение геополитического соперничества между Россией, США и Китайской Народной Республикой происходит не только в глобальном контексте, но и в периметре Большой Евразии. Сложные моменты в данном стратегическом треугольнике присутствовали всегда, если мы вспомним историю. Однако уровень их управляемости в последние годы резко снижается. Нестабильность вызвана кризисом в Сирии, сохранением политической напряженности в Ираке, гражданской войной в Ливии, внутренними вызовами развития в арабских странах, которые мы сейчас наблюдаем. Санкциялар соғысы, мемлекеттер арасындағы келіспеушілік және геосаяси текетірестердің кесірінен әлемдегі тұрақтылыққа қауіп төніп тұр. Мұндай қарама-қайшылықтардың арты қандай қақтығыстарға ұрындырған адамзат баласының тарихынан айқын көруге болады. Екі дүниежүзілік соғыста Еуразия құрлығында болып, миллиондаған адамдардың өмірін қиған еді. Сондықтан қазіргі уақытта қақтығыстар болмайды деп ойлау қате болмақ. Я предложил площадку Астаны для встречи этих четырех сил, которые могли бы сесть и спокойно обсудить проблемы экономические, политические, военные, которые сегодня есть. Тяжело представить что-то иное в этих условиях, чтобы договориться. В связи с этим, первое, я бы считал необходимым обновление Хельсинского заключительного акта 1975 года, который произошел в разгар холодной войны. В этой связи предлагаю провести аналогичную конференцию по безопасности и сотрудничеству в 2020 году, к 45-летнему юбилею принятия этого стратегического документа. Әлемдік саясатта Азияның ролі жылдан жылға күшейіп келеді. Қытай мен Үндістан, Жапония мен Корея және басқа да Азияда орналасқан мықты елдердің қазіргі жаһандық үрдістерге ықпалы күшейіп барады. Сондықтан Азияға деген жаңаша көзқарас қажет. Азии нужна, мне кажется, своя организация коллективной безопасности. Думаю, ее появление – это вопрос времени. Казахстанская инициатива совещания по взаимодействию мерам доверия в Азии, в котором сегодня участвует 30 государств азиатского континента, могла бы стать фундаментом для будущей организации по безопасности сотрудничеству в Азии. При нормальной работе ОБСЕ эта организация по Азии и ОБСЕ вместе могли бы организовать зону безопасности на всем евроазийском нашем субконтиненте. На пути к реализации этой идеи в качестве первого шага предлагаю провести совместные консультативные заседания ОБСЕ и СВМ2 оригинального форума АСЕАН по безопасности. Қазақстан өзінің көпвекторлы саясаты және Азия мен Еуропаның орталығында жатқан ел ретінде әлемдік саясатта келісім мен диалогтың болуына мүдделі. Сол себептен де халықаралық деңгейде осы идеяларды іске асыруға күш салып келеді. Осымен бүгінгі шоуымыз тәмам. Еліміз аман болсын.